Алматы облысы Талғар ауданындағы саяжайлардың бірінде шу шықты. Жұрт асыға күткен ауыл мәртебесін аламыз дегенде, кей тұрғындар бұған қарсылық танытты. Олардың көздігініне жеке пайдасын ойлағандар рас па, жергілікті халықтың пікірін әріптесіміз Мөлдір Жақан тыңдады. Шие бағы саяжайының тұрғындары бүгін байыз таппады. Ауыл мәртебесін алу үшін олар біраз тер төккен. Әйтеуір бүгінге де жеттік дегенде саяжайдың экс-төрағалары халықты арандатып, үйлерін бұзылады деп жалған ақпарат таратып жүрген көрінеді. Жиналыстар өткізіп, ауыл мәртебесіне қарсы үгіттеп жүр дейді халық. Бір дачада айтайық 300 үй дейік. 1000 адам деген, сол 1000 адамнан бір екі адамдар қасына 20 шақты адам жинап алып деген бәрінен көтеріп жүрген. Сыносқа кетесіңдер дейді. Біз деген дача болғасы, у нас много дискриминация. Бір жерден сұрасақ, а жоқ, бұл деген сіздің жеріңіз. Жолды жасамаймыз, біз ақша жинап деген жолдарымыз жасаймыз. Бізге себет керек, ақша жинап өзіміз жасаймыз. Мына газды бәрін деген. Даудың басы бұрынғы төрағаларда екен. Тұрғындардың айтуынша қайтадан жылы орындарына көз тіккен олар жарық пен суға екі есе қымбат ақша жинап келген. Енді саяжай ауыл мәртебесін алса, біраз ақшадан қағылайын деп тұр дейді. Егер ауыл статусын алса, ол кезде халықтан жеп отқан жаңағы нандары, светпен жаңа каждый коммунальный услуганың арасындағы разницаны қалталарына кетіп отыр. Сол қалтасына кеткен ақшаларын аламай қалайын деп тұрған. А егер де біз үкіметке көшетін болсақ, уже біз энергосбытқа әр үй энергосбытқа өздері жеке барып төлейді. Бұрынғы төрағалар төбе көрсеткен жоқ, тек оларды қолдап жұртты дүрліктіріп жүрген топ пікір білдірді. Мы не против статуса поселка. Ауыл мәртебесі берілсін, бірақ үйімізді сүргенге қарсымыз, әкімдікке сенбейміз. Өйткені тиісті құжаттарды бізге көрсетпеді. Қазір бәрі жақсы болғанымен болашақта басқаша айтуы да мүмкін ғой. Мұндағы 20-60 жылдан бері тиесілі. Біз өз баспанамыз үшін уайымдаймыз. Саяжайды Ақтас ауылына кіргіземіз деген ақжағалылар бас жоспарды қайта-қайта ауыстырыпты. Әуелі расымен де үйлерді бұзып, орнына мектеп салмақшы болған. Бірақ тұрғындардың талабын ескере отырып, білім ордасының орнын ауыстырыпты. Тіпті тар жолды да кеңейтпей сол күйі қалдырған. Жалпы Талғар ауданы бойынша 154 саяжай бар, онда 45 мыңнан астам халық тұрады. Бүгінгі күнде ешқандай жоспарда әңгіме болып отқан жоқ. Бұл жерде қалай тұр қазір, сол қалпында қазір кіргізіп отырмын. Елді мекенге кіргенге енді мен айтуымды қажет жоқ шығар, не себепті. Бірінші үкімет бұл жерге өзі біз өз қаражатымыз салып, жолдарды, коммуникация бәрін жаңадан жүргізуге бізге мүмкіншілік туып отыр. Қазіргі кезде дачный участок болғаннан кейін бұған біз қаражат бөлемейміз. Дачының көшелері тарлау. Бір машина өтіп келе жатса, екінші машина өте алмай қалады. Оның да шешімі бар деп отырмыз. Оның шешімі мысалы Қарасай Қаскелең қаласындағы сияқты односторонний жолдар жасауға болады. Ол да шешімін табатын сұрақтар. Сондықтан бүгінгі бәр қойылған сұрақтарды протоколға ендіріп, ұсыныстар бойынша жұмыстарын жасайды. Аталған мәселені халық ұзақ талқылады. Енді ақпан айында мәслихат отырысы өтеді. Егер мәслихат бекітсе, жарты жылдың ішінде саяжайға ауыл статусы беріледі деп сендірді билік өкілдері. Мөлдір Жақан, Игорь Волох, Астана Таймс, Алматы облысы.